Сәлем достар. Жаңа тақырыпты меңгерудің есептерін қарастырайық. 535 есепте бізде біріншісінде 41-дің квадратын ортақ көйткішке шығарып жіберуге болады. Сонда жақшаның ішінде 813 азайтылған 513 қалады. Тең 41-дің квадраттап алайық. 1681 санын аламыз. Көбейтілген жақшаның ішін азайтқанда 300 саны шығады. 1681-ді 300-ге көбейткенде 504300 санын аламыз. Екінші есепте 68-дің квадраты ортақ көйткішке шығаруға болады. Тең 496 қосылған 400 қосылған 104 саны қалады. Жақшаның ішінде тең 68-ді квадраттап алайық. 4624 саны көбейтілген жақшаның ішін қоссақ, бізде 1000 саны шығады. 4624-ті 1-ге көбейтсек, 4624 шығады. Жанына 3 нөлді тіркеп жазып аламыз. 84-тің квадратын жақшаның сыртына шығарып алайық. Тиімді жолын 717 азайтылған 317 қалады. 84-ті квадраттап алайық. 7056 саны шығады. Көбейтілген жақшаның ішінен 400 саны шығады. 7056 санын 400-ге көбейткенде 2.822.400 саны шығады. Төртінші есепте 79-ды ортақ көйткішке шығарып жіберейік. Жақшаның ішінде 182 азайтылған 79-дан квадратынан 79 шығады. Азайтылған 103. 79 көбейтілген жақшаның ішінен 0 шығады. Тең, сонда жауабы 0 болады. 536 есепте біріншісінде 309 санын 5 есе арттырыңдар. Демек, біз 5-ке көбейтеміз. Сонда жауабы 1545 санын аламыз. Екінші есепте 618 санын 399 санына қосамыз. Осы қосындысын 2 есе арттырыңдар, демек көбейтілген 2. 2 санды қосамыз. 1017 көбейтілген 2. Көбейткенде 2034 санын аламыз. Үшінші есепте 10.000 санынан 999 және 9 сандардың бөлінісін азайтыңдар. Азайту жақшаның ішінде, сонда 999 бөлінген 9 деп аламыз. 10.000-ның өзін жазып алайық. Бөлуден сонда 111 шығады. Азайтқанда 9889 санын аламыз. 7777-ні қосамыз 223 санына. 3000-ға арттырыңдар, демек қосылған 3000. Жақшаның ішін қосқанда бізде 8000 шығады. Қосылған 3000 деп аламыз. 8000-ді 3000-ға қоссақ 11000 шығады. Бесінші есепте 700 санынан 76543 және 8 сандардың көбейтіндісін азайтыңдар. 76543 көбейтілген 8 деп аламыз. Бірінші көбейту орындалады. 700.000-ді жазып аламыз. Азайтылған 612.344 саны шығады. 2 санды азайтқанда 87.656 санын аламыз.
Алтынчы есепте 31406 санынан азайтамыз 1409-ды. Осы шыққан санды азайтамыз 29990-ға. Тең шақшаның ішінен бізде 29997 саны шығады. Азайтылған 29990-ды жазып аламыз. Азайтқанда жауабы 7 шығады. 537 есеп амалдың ретін анықтаңдар. Бірінші ретін анықтап алайық. Үшінші қосу, төртінші екінші жақшаның бөлуі, бесінші екі жақшадан шыққан сандарды бөлеміз. Демек, бірінші жақша жазып алайық. 4.869.484 санын бөлеміз 1621 санына. Бөлгенде бізде жауабы 3004 саны шығады. Екінші амалда 59058 санын 18-ге бөліп алайық. Бұл бөліндіден 3281 санын аламыз. Үшінші амал бізде шыққан сандарды қосамыз. 3004 қосылған 3281 санын аламыз. Қосқанда 6285 саны шығады. Төртінші амал екінші жақшаның бөлуін орындаймыз. 7560 санын бөлеміз 504-ке. Жауабы бізде 15 шығады. Соңғы амал, бесінші амал, бірінші жақшадан 6285 шықты, бөлінген екінші жақшадан 15 саны шығады. 6285-ті 15-ке бөлгенде 419 саны шығады. Демек, өрнектің мәні 419-ға тең. Ары қарай екінші есеп, жақшаның ішіндегі жақшаны бірінші орындаймыз қосуда, екінші бөлу, үшінші азайту, төртінші осы шыққан санды бөлеміз, одан кейін бесінші көбейтеміз, соңғы амал қосу амалы орындалады. Бірінші амалды жазып алайық. 67-ні 53-ке қосқанда бізде 120 саны шығады. Екінші амал 2400-ді бөлеміз, сонда 120-ға. Бізде 2-0 сызып тастауға болады, 1-1-0-ден. Бөлгенде 20 шығады. Үшінші амал 150 алынған 20. Тең 130-ды береді. Төртінші амал 1040 санын 130-ға бөлеміз. 1-0-ден сызып тастайық. 104-ті 13-ке бөлгенде 8 шығады. Бесінші амал 8 санын көбейтеміз 20-ға. 160 шығады. Соңғы амал, 6-шы амал қосу амалы. 31440-қа қосамыз 160-ты. Тең 31600 саны шығады. Демек, өрнектің мәні 31600 санына тең.